Баршаңызға сәлем. Дүние жүзіндегі 23 ұлт жылқыны киелі жануар деп есептейді. Соның бірі қазақ халқы. Қазақ халқының өмірін ешқашанда жылқысыз елестету мүмкін емес. Жылқыны қазақ халқы ежелден қастерлеген. Осы бір қасиетті түліктің қазақ халқы үшін орны өте ерекше. Жылқы қазақтың ұлттық сана сезім, рухани болмыс, тұрмыс салт, әдет ғұрып, мәдениет пен өнерінің тұтас бір айырылмас бөлігіне айналып кеткен. Біз бүгін жылқылар туралы бірнеше қызықты мәліметтермен бөлісеміз. Жылқының ең түпкі атасын Геракатерия деп атайды. Ол осыдан 60 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Бойының биіктігі 14 сантиметр, ал салмағы 5 килограммдай ғана болған. Оның қазіргі жылқыдан айырмашылығы алдыңғы аяқтарында 4, артқы аяқтарында 3 тұяқтан болған. Жылқының 5 мүшесі өте жақсы дамыған. Олар құлағы, көзі, аузы мен мұрны және сезім түйсігі. Жылқы өз иесінің көңіл күйінің қандай екенін бірден сезіп қояды. Мас адамды да алыстан біледі. Сондай-ақ оның құлағы өте сақ, көзі көреген, мұрны иіс сезгіш, аузы кез келген дәмді ажырата алады. Басқа көптеген жануарларға қарағанда, жылқы айналасын түрлі түсті реңкте көреді. Бірақ қызыл мен көк түсті ажырата алмайды. Тағы бір қызығы, жылқының көру аумағы 360 градус екендігі. Яғни жылқы бір бағытқа қарап тұрғанда тек алдын ғана емес, арт жағында толық көріп тұра алады. Сондай-ақ жылқының көзі түн ішінде де өте жақсы көреді. Жылқы дегенді білдіретін ең қысқа сөз қай халықта екенін білесіңдер ме? Білмесеңдер біліп алыңдар. Ол ат деген сөз. Ал ат қазақтікі екенін ешкім таласа алмасы анық. Ал жылқы дегенді білдіретін ең ұзақ сөз перуан тайпасының үндістерінде екен. Олар жылқыны Аквила упара кламура куалу наклатната деп атайтын көрінеді. Дүние жүзі бойынша жылқының 160-тай түрі бар. Солардың ішінде тұқымы жағынан ең тазасы араб тұқымдас жылқы болып саналады екен. Жылқылар шамамен 25-30 жыл өмір сүреді. Англияда дүниеге келген Карбилли есімді ат 62 жыл өмір сүрді деген ақпарат бар. Сонымен қатар, жылқының тістері олардың жасын және денсаулығын анықтайтын құрал. Аталарымыз айтатын, жақсы аттың тісін қарамас болар сөзі осыған қатысты болса керек. Жердегі жануарлардың барлығының арасында ең үлкен көз жылқыда, ал аттың сүйектері адамнан 18 сүйекке артық. Сонымен қатар, жылқылар аузымен дем ала алмайды. Сондықтан, мұрны жабық болса олар тұншығып қалады. Ал видео қызықты әрі пайдалы болса, лайк басып кетуді ұмытпаңдар. Ал жаңа видеоларымызды жіберіп алмас үшін арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойыңдар.